Ал еліміздің әуе қауіпсіздігіне жауапты орган шетелдіктің қолына өткен. Сенатор Талғат Мұсабаев бүгін осылай деп дабыл қақты. Айтуынша, аталмыш комитет индустрия министрлігіне қарау дейіз. Алайда мемлекеттік функцияны Ұлыбританиядағы бәз біреу басқарып отыр. Бұл аздай, министрлік тағы бір органды жекенің қолына заңсыз бере салған. Ол авиациялық оқиғалар мен апаттарды тергеп тексеретін құзырлы мекеме. Депутаты бұлай жалғаса берсе, соңы жақсы болмайтынын ескертті. Сөзінше, еліміздегі әуе қауіпсіздігіне айдаладағы шетелдік жауап бермейді. Осы ретте мәселеге үкіметтің араласуын өтінді. Для решения указанных проблем. Мәселені шешу үшін тез арада тәуелсіз комиссия құру қажет. Оның құрамына ұлттық қауіпсіздік комитеті кіруі тиіс. Ең бастысы, олар индустрия министрлігінің есебін түгендеп бермейтініне сенімдіміз. Егер бұлай жалғаса берсе, елімізде әуе апаттары жиілеп, соңы жақсы болмайын деп тұр.